Жаңа жылды хабар арнасымен бірге қарсы алсаңыз, мерекелік қызықтан құр қалмайсыз. Көрерменнің талғамын ескерген хабар телеарнасы ерекше тосын сый жасап отыр. Мерекелік «Қарбалас» киноконцерттік жобасы 31 желтоқсанда кешкі сағат 10-да басталады. Елбасы құттықтауы кезінде үзіліс жасап, түн ауа бағдарлама қайта жалғасын табады. Толығырақ әріптесім Индира Жылқайдарованың репортажында. Хабар телеарнасының жыл сайын көрерменнің көңілі үшін жаңа жылдық әсерлі жоба әзірлейтін әдеті. Солардың бірі мерекелік қарбалас бағдарламасы. Биыл бұл шарада тек әнші-биші өнер көрсетумен шектелмейді. Бұл жолы телевизия қызметкерлерінің жаңа жылды қарсы алу сәті көрсетіледі. Яғни мереке күні диктор, журналист, операторлардың түрлі оқиғаларды бастан кешіруі комедиялық жанрдағы қойылымда көрініс табады. Осы жылы жаңа жылдық түсірілімнің ерекшелігі барлық түсірілім осы жерде қазмедиа орталығында өтіп жатыр. Бүкіл еліміз көретін жаңа жылдық бір киноэпопея десе болады. Әдемі болатынына елімізге ұнайтыны енді үміттеміз. Мұнда қазақ эстрадасының жарық жұлдызы әнші Роза Рымбаева да өз өнерін паш етеді. Сондай ақ Айгүл Иманбаева, ағайынды Жүгінісовтер секілді өнер иелері де көгілдір экранның төрінде көрермен көңілін аулайтын болады. Өтіп бара жатқан ит жылының жұлдыздарға қандай игілік әкелгенін сұрап білдік. Жалпы біздің қазақстандықтар үшін бұл жыл өте ерекше жыл болды. Көптеген жақсылықтар жасалып жатыр, жаңалықтар келіп жатыр өмірімізге. Жалпы елімізде бірлік, береке, бейбітшілік. Сондықтан жаңа жылдан да күтеріміз тек қана жақсылық, тек қана бақыт, тек қана біздің еліміз жақсылыққа жете берсін, жете берсін. Мен үшін өте сәтті жыл болды. Жаңа клип түсірдік, жаңа әндер жазылды. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын, әр шаңырақта қуаныш болсын, бақыт болсын, күліңіздер, шаттаныңыздар. Қуаныш сәттер көп болды. Оқуды бітірдім және армандаған университетіме түстім. Келесі жылы шабыт әкелсін, қуаныш әкелсін, махаббатқа толы болсын. Мерекелік қарбалас жобасы хабар телеарнасында 31 желтоқсанда кешкі сағат 10-да басталады. Түнгі 12-дегі мемлекет басшысының құттықтауынан кейін жалғасады. Ертегіге сенбесек те жаңа жылдан жаңа ғажайып бір өзгеріс күтетініміз рас. Сүйікті тағамдарымызды әзірлейміз, бір-бірімізге үлкен құлшыныспен сыйлық таңдаймыз. Хабар агенттігі биыл да көрермендеріне концерттік шоу тарту етпек. Бірақ бұл жолғы ойын-сауық бағдарлама тек әмбиден құралған жоқ. Концерт кино түрінде түсірілді. Жаңа жылдық жобада ағайынды Жүгінісовтер де өнер көрсетеді. Жаңа жылда бәрі де жаңаша болсын. Бақытты болыңыздар, аман болыңыздар. Шын жүректен ағайынды Жүгінісовтер. Индира Жылқайдарова, Мейрамбек Ахмаханов, Аян Сәрсенбаев,